Толқын бір үйдің кенже қызы. Бұла өскен бойжеткенді әкесі де, шешесі де бетінен қаққан емес. Толқын өз қалағанына оңай жететін. Бала кезінде сүйкімді, томпақ болған Толқын сұлу мүсінді, әдемі қыз болып бойжетті. 11-ші сыныпқа өткенде оқуға түсу үшін репетитор жалдады. Репетитор Жақсылық есімді ағайын еді. Жақсылықтың жасы 40-қа таяп қалған, жан-жақты білімді азамат, өз жасынан әлдеқайда жас көрінетін. Сымдай тартылған сымбатына қарап, ешкім оны әйелі бар отағасы, 4 баланың әкесі деп болжай алмайды. Танысқан күннен бастап, мұғалім мен оқушы арасында әлдебір жылылық пайда болғандай еді. Толқын жарқырап кіріп келгенде, Жақсылық лүп еткен жүрегін тізгіндей алмай ұзақ отырған. Бойжеткен де ағайға қарап аңтарылып қалды. Көрікті жігіт ағасы өзіне күлімдеп қарап отырғанын көргенде беті ду етіп қызарып кетті. Мұғалім мен оқушы сол күннен бері бір-біріне етене жақын бола бастады. Толқын репетиторға баратын күнін тағатсыздана күтетін. Жақсылық та аптасына 2 рет жүрегіне жылулық сыйлаған жанды бір көргісі келіп ынтығатын күйге жетті. Жақсылықтың әйелі Сәнді күйеуінің бойындағы өзгерісті бірден байқады. Әп сәтте 20-дағы жігіттей қаны тасып, көзі жайнап шыққаннан ақ күдіктенді. Әке деп жұмыстан келгенде алдынан құлыншақтай құлдыраңдап шығатын 4 баласын бұрынғыдай көзге ілмейді. Сәндіні бар ма жоқ па деп байқамайтын болды. Ақ некелі төсегінен жерініп, бөлек жататынды шығарды. Сәнді болмысынан жуас, көндіккіш әйел еді. Сол мінезімен әсіресе қайын жұртына жағады. Ата-енесі біздің Сәнді деп келіндеріне шаң жуытпайтынында сондықтан. Дүние төңкеріліп жатса да үндемей құтылатын келіншек күйеуінің сатқындығын мойындай алмады. Кім? Мені кімге айырбастады? Деп түн баласы көз ілмей дөңбекшіп шығатын болды. Күйеуінің ізін аңдыды. Жақсылық 40-қа таяған шағында лап етіп тұтанған махаббатын ауыздықтай алмады. Кәмелеттік жасқа толмаған оқушыға ғашық болып қаларын кім білген? Жақсылықтың көзін шел басты. Бара-бара сезім жетегіне еріп Толқыннан өзгені көрмейтін болды. Толқын, мен сені сүйіп қалдым. Асау сезімімді ақылыма жеңдіре алмаймын. Екеуміз бәрін тастап кетейікші, деді бір күні Жақсылық бойжеткенді қыпша белінен қапсыра құшақтап. Толқын қарсы болмады. Еркектің ыстық құшағына тығылып, ағай, мен қазір-ақ дайынмын. Не болса да сізбен бірге көруге белімді бекем будым, деді Толқын. Жақсылық пен Толқын арасындағы махаббат күн өткен сайын өрши түсті. Аралары 20 жас болса да, Жақсылық 18-ге толған соң саған үйленемін деп Толқынға сөз берді. Қыз сүйіктісінің шешімін мақұлдап, басын изеді. Жақсылық бір күні жарысқа оқушы апарам деген сылтаумен Толқынды үлкен қалаға алып кетуді жоспарлады. Жарыстың болатыны мұғалім ретінде оқушы апаратыны рас еді. Тек сол сылтаудың астында мүлде басқа ниет жатқанын 3 адам ғана анық түсінді. Олар Жақсылық, Толқын және Сәнді еді. Бұл жаңалықты естіген Сәнді күйеуін ашық әңгімеге шақырды. Ғашығыңмен бірге кетеді екенсің ғой, деп бастады әңгімесін Сәнді. Не айтып тұрғаныңды түсінбедім, деп әңгімеден басын алып қашты Жақсылық. Толқыныңмен бірге кетеді екенсің ғой. Кәмелеттік жасқа толмаған оқушы қызбен жүріс жасап, қарабет атанғың келмесе, бұл жүрісіңді доғар, деді Сәнді. Ол менің оқушым ғана, басқа ештеңе емес, деді Жақсылық. Оқушың ба? Төсектесің емес пе әйтеуір, деді Сәнді ызаланып. Не деп жала жауып тұрғаныңды білесің бе, деді Жақсылық. Жала жауып тұр екенмін ғой, жақсы, солай-ақ болсын. Жақсылық, соңғы кездері қатты өзгеріп кеттің. Отбасым бар, бала-шағам бар деп ойламайтын болдың. Есіл-дертің сол қызда, деді Сәнді көзі дөңгеленіп. Жанарынан жас тамшысы үзіліп түсті. Жолға жиналуым керек, деді де Жақсылық заттарын жиыстыра бастады. Сәндіні тағы да тыңдамады. Егер сен жауаптан жалтарсаң, ол қызға өзім хабарласамын, деді әйел. Сол кезде барып Жақсылық ұйқысынан оянған адамдай селк етіп. Оған не дейсің? Оның ешқандай кінәсі жоқ, екеуміздің арамызда ештеңе жоқ, деп қадап айтты. Сәнді не істерін білмей, шақша басы шарадай болып қатты қиналды. Сөйтіп, жарқынай құрбысына хабарласып, көптен бері ішінде сақтап жүрген жан сырын жайып салды. Бұл кезде Жақсылық жүктерін жинап, буып-түйіп, жолға дайындалып жатқан еді. Сәнді балаларын енесіне тастап, құрбысымен бірге Толқынмен бетпе-бет сөйлесуге баратын болып шешті. Бірақ өзі көрінбейді. Сөз майданына құрбысын жіберіп өзі тасада тыңдап тұрмақ. Толқын күнәсіз кейіпте мектебінен шығып келе жатыр екен. Сырттай қарасаң кәдімгі оқушы, жарқынай оқушы қыздың алдын кес-кестеді.
Сәлеметсіз бе? Деді Толқын сыпайы қалпында. Бекүнә жанарынан балалық етпеген, еліктің лағындай сүп сүйкімді екен, тұла бойы жинақы, үстіне киген киімі тал бойына мінсіз жарасып тұр. Сәлем Толқын, мен сенімен сөйлесуге келдім, деді Жарқынай. Тыңдап тұрмын, деді Толқын сабырлы қалпында. Мен Жақсылық пен Сәндінің жанашыр достарының бірімін. Атымды айтпай-ақ қояйын. Саған айтарым бар еді, Жақсылықтың 4 баласы бар. 4 періштенің көз жасына қалып, бақытты бола алмайсың. Қаншама жыл отасқан жан-жары Сәнді бар. Жақсылық уақытша елігіп жүрген болар. Кейін есін жиғанда сені де тастап кетеді. Бір жамандыққа ұшырамай тұрғаныңда осы жерден тоқта, деді Жарқынай. Бұның бәрін маған неге айтып тұрсыз? Ағаймен сөйлесіңіз. Өтінем, енді менің жолымды бөгемеңіз, деді Толқын салқын кейіпте. Өзіңе қарашы, сен жассың, 12-де бір гүлің ашылмаған, 40-тағы кәрі еркекті қайтесің, ол ертең қартайып қалады, өзіңе тең жап-жас жігіттер толып жүр ғой, айналаңа қарасаңшы, деп айқайлады Жарқынай бойжеткеннің артынан. Толқын етегі самал желмен желбіреп, тез-тез басып алыстай берді. Сәнді бір бұрышта жылап тұр еді. Қайда менің жастық шағым? Қайда менің 18 жасым? Мен қартайып қалдым. Жан серігім жас иіс іздей бастады. Мен енді күйеуіме тең емеспін, деп құрбысына мұңын шақты. О не дегенің жан құрбым? Сен сияқты алтын әйелді бағалай алмай жүрген еркектен садаға кетсін, деді Жарқынай. Жақсылық сол күйі ешкімді тыңдамады. Жарысқа оқушы апарам деген желеумен Толқынды алып, үлкен қалаға шұғыл аттанып кетті. Олар жалғыз емес еді. Жақсылық Толқынмен қатар тағы 3 оқушыны алып жүрді. Толқынның әке-шешесі мән-жайдан бейхабар, әрі оқушылар топпен бара жатқан соң ештеңеден күдіктенген жоқ. Қыздарының қалтасына ақша салып, Ақжол қызым, жеңіспен орал деп шығарып салды. Қалаға жеткен соң олар қонақ үйге түсті. Оқушылар бір бөлмеге, Жақсылық бір бөлмеге орналасты. Түн. Жақсылық әрі-бері аунап, дөңбекшіп жатыр. Толқынын бір сүйгісі келіп үздігеді. Сүйгені қол созым жерде, келесі бөлмеде жатыр. Оқушылардың ұйықтағанын күту керек. Жолда келе жатқанда, бәрі ұйықтаған соң ешкімге білдірмей, маған кел, деп сыбырлаған. Толқын 3 күннен кейін кәмелеттік жасқа толады. 3 күн күте алмайды. Оңтайлы сәтті орайлы пайдаланып қалмаса, бұндай мүмкіндік енді тумайды. Бір сәтте есік тықыр етті. Жақсылықтың демі жиілеп, жүрегі атқақтай соқты. Мысықша басып Толқын кіріп келе жатыр еді. Кел, деп сыбырлады Жақсылық. Ешкім байқап қойған жоқ па? Жоқ, бәрі ұйықтап жатыр, деді Толқын. Жақсылық жып-жылы қойнын ашып, Толқынды өзіне шақырды. Етегі түрілмеген бойжеткен, жаңа піскен жемістей уылжып тұр. Жақсылықтың аузынан суы құрыды. Жанына имене отырған қызды аш қасқырша бас салып төсекке жатқызды. Қыз дір-дір етіп жатыр екен, қос қолымен кеудесін жауып тіресіп алыпты. Қорықпа жаным, деп Жақсылық Толқынның үстіндегі жеңіл жейдені асықпай шеше бастады. Нәзік денесі, мамықтай жұмсақ. Жақсылық тік шаншылған қос анарға күмп берді. Құшырлана сүйіп жатыр. Қыздың денесі балқып, қызған шоқтай ысып кетті. Жақсылық Толқынның жып-жұмыр санын умаждай ұстап, екі аяғын ашып жалаңаш денесін толық тақады. Тұра тұрыңызшы ағай, деді ләззат құшағына енген бойжеткен. Ағай демеші, сен енді мендік боласың, деді Жақсылық алқынып. Ағай өтінем, деп бірдеңе айтпақ болды бойжеткен. Түш, үндеме, деді Жақсылық. Сөйтті де қыздың аузын қолымен жауып, бойжеткеннің бойындағы қадірлі дүниесін иемденді. Толқын ах деді. Жақсылықтың бойына қанат біткендей, бәйгеге қосқан жүйрік ат секілді тоқтамай шапты. Терселді яғып, қос ғашықтың жалаңаш денелері бүтін бір сұлбаға айналғандай қонақ үй төсегінде вальс биледі. Таң сібірлеп атып қалыпты. Сол кезде барып Жақсылық есін жинап, тез барып төсегіңе жата қал, деді оқушысына. Толқын орнынан атып тұрып, тез-тез киініп шығып кетті. Жақсылық жылы төсекті құшақтап қала берді. Төсекке тамған қызық белгіні құшырлана иіскеді де ваннаға барып жуып тастады. Белгіні жуғанымен енді Толқыннан айырыла алмайды. Басын тәуекелге тігіп, көптен ойында жүрген мақсатына жетті. Толқын енді мендік, менікі, деп ойлады еркек. Бұл уақытта Сәнді 4 баласының құшақтап ояу жатыр еді. Қайран өтіп кеткен өмір, жанымды да тәнімді де арнаған өмірлік жан серігім мені сатып кетті. Қай жерден қателестім, қай жерден жаза бастым, деп ой шырмауына шырмалып жатты әйел. Күйеуімен төсекте табыспағалы қашан. Сәнді пысылдап ұйықтап жатқан балаларына қарады. Орнынан тұрып ас үйге беттеді. Таң атып қалды. Балаларды сабаққа жіберуі керек. Ас үйге өтіп бара жатып, кіреберістегі ұзын айнаға көз түсіп кетті. Айнаға жақындады. Айнадан өзіне мыж-мыжбап қарап тұрған әйелді танымай қалды. Қалай қартайып кеткенмін, деп әжім түсе бастаған жүзін қолымен сипалады. Өзін жек көрді.